құрметті тыңдармандар кезекті тыңдайтындарыңыз тоқтар жақашыны фейсбук парақшасынан алынған жазба қытай елшісі қазаққа жала жапты біздің дәрігерлер ковидті белгісіз пневмония деген сайын қытайдың қылығанып қанып барады жақында қазақстандағы қытай елшісі ресми сайтында қазақстанда белгісіз пневмония қатты тарап жатыр оның қаупы ковид он тоғыздан да сұмдық осы уақытқа дейін көптеген адам қайтыс болды оның ішінде қытай азаматы да бар деп ескерту жасапты тіпті бұл кеселге қытайлар ресми түрде яғни «Хафей Ян» деген атау беріпті бұл сөзді қазақшаласақ қазақ өкпе қабынуы деп аударылады екен яғни біздің дәрігерлер диагностика жасай алмай отырған қытай вирусты енді қытайлар қазақ өкпе қабынуы деп өзімізге аударып тастап тап таза болып отыр ресми дерек бойынша бізде қытай вирусынан 264 адам өлді ал қытай елшісі осы аурудан биылғы жарты жылда қайтыс болғандардың саны 1771 адам дейді ол мұндай статистиканы қайдан алды бұл нағыз шпионаж емес пе мұның алдында қытай басылымдары қытай вирусты қазақстан мен ақш алматы маңындағы биологиялық зертханада жасап шығарды деген ақпаратта таратқан еді күні кеше дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы біздегі пневмонияны диагностикасы толық қойылмаған қытай вирус деп мойындады ал біздің биліктегілер қытай елшісінің сөзін терістеді де қойды меніңше қазаққа бұрын да шегірткенің айғырындай декен дейтін, ал қазір ағармастай жала жапқан қытай елшісін позормен елден қуып шығатын уақыт әлдеқашан жетті қытай елшісі елден қуылсын мәтінді оқыған карима қызы.